Жұрттар сұрайды да менен, Жәнібек балгер болған күшті ма деп. Ойбай, кешіріңіздер, балгер деппін ғой. Блогер болған күшті ма деп. Блогер болған былай тұрсын, мен на полставке жұмысқа кіріп алдым ғой. Енді мен екі аяқтының киімдерін таңдап беретін личный стилистімін. Киім демекші қоя тұрыңдар, мен түрме қарасамдар сендер бірінші. Мен всегда голый жүреді екен ғой, Бәсе, екі аяқтылардың бәрі киім сатып алып атады, киім ауыстырып атады. Мен, как всегда, тыр жалаңаш жүрем. Ужас, позор, көздеріңіз уже үйреніп қалған сияқты ғой. Мақыл, ары қарай жалыстырамыз. Бұл жерде екі аяқты дейтін өзінің шуаш сасып біткен аяқ киімдерін менің мұрныма жақындатып жатып, енді екі аяқтыға әтір су таңдап беру керек. Қайсысы қымбат тұрады екі аяқты? Сарысы 78 мың, қызылы 36 мың, онда таңдайтын несі бар? Қымбатын сеп, арзанның сорпасы татымайды по-любому. Менің екі аяқтым болған соң дорығы бахата болып жүр. Дос бар, дұшпан бар дегенде дизайнер Джоннидің еңбегін бағалап кетіңіздер, лүпілдетіп тіркелуді ұмытпаңыздар.